малдың қырылуына байланысты құрбандық шалмай ақ қойсақ болады ма дейді өзі бұл тақырып жақында қызу талқыланды ғой бір бауырымыз мұсылмандар діни басқармасына осы малдың санын сақтап қалу мақсатында биыл құрбандықты тоқтатсақ бола деп ұсыныс тастаған болатын дегенмен ол бауырымызға бұл сөз үшін ренжіп ауыр сөздер айтып балағаттаудың қажеті шамалы өйткені ол бауырымызды да сөйлетіп тұрған сол қазаққа деген жүрегіндегі уайымы ғой деп жақсы ойда болайық мен бұл құрбандық жайлы айта кетейік бұл біріншіден біздің мұсылмандар діни басқарманың шығарған үкімі емес ол алла тағаланың үкімі екіншіден бұл құрбандықты малы қырылып жатқан жағдайы төменге түсіп кеткен адамдарға міндеттелмейді бұл құрбандықты жағдайы жеткен адам шалады мысал үшін бұл батыста бұл қуаңшылық болып жатқан шығар дегенмен біздің оңтүстік шығыс солтүстік жақтарда небір жағдайы жақсы адамдар керек десеңіз құрбан айтқа отбасымызбен шетелге барып демалып қайтсақ қалай болар екен деп жоспарлап отқан адамдар да бар олар шалсын олар құрбандықтарын олардан құрбандықты тоқтатқан мен олар сол ақшасын батыс аудармайды ол ақша бәрібір басқа жаққа кетейін деп тұр ғой жаңа құрбандықтың ақшасы одан да шалсын сол құрбандығын бір кедейлерге қажетіне жарап қалар және мына қызықты қараңыз біздің аталарымыз құрбандық міндет емес кездің өзінде басқа іс түскен кезінде малды құрбандыққа шалып иә қан шығарып иә алла бізге жеңілдік бер ісімізге жеңілдік бер деп жәрдем сұрап құрбандық шалатын көктемде құрбандық шалып алладан жаңбыр сұрайтын бұл құр... құрбандық деген басымызға іс түскен кезінде аллаға жақындату үшін жасайтын жақсы амалдардан біз басымызға іс түсіп тұр екен деп алланың міндет еткен құрбандығынан қашсақ мәз боламыз ба сол үшін ағайындар бұл құрбандықты шалайық бұл құрбандық малды азайтпайды алла үшін шалған құрбандық малды азайтпайды алла үшін жасалған амалдар еш уақытта азаймайды біз әрекет жасағанмен оның берекетін беретін алла тағала егер алла береке бермесе сіздің әрекетіңізге ешқандай пайда жоқ сол үшін біріншісі алладан жәрдем сұрауымыз керек ал құрбандық деген бұл өзі аллаға жақындау қажетіңді сұрау деген нәрсе сөз соңында мына нәрсені айтар едім бауырлар өзі бұл жұт бізге қайдан келіп жатыр бұл батысқа келген жұт бұл бүкіл қазақстанға келген жұт деп түсіну керек бұл бәріміз бір дене секілдіміз оларға келген қиындық бізге де келген қиындық болып саналады ал бұндай жұт қайдан келеді исламда айтылады зинақорлық дамыған жерде өсімқорлық дамыған жерде өсімқорлық деген ына процент қой өсімқорлық дамыған жерде. Өсім жерде жетім жылаған жерде және зекеттер төленбейтін жерлерде алланың бәлесі келеді сол елімізде осы өсімқорлық тоқтаса зинақорлық деген тоқтаса жетімдер жыламаса және мына байлар осы малы көп адамдар ақшасы көп адамдар қызғанбай зекеттерін берсе бұл үлкен себеп бұл осы жұттың келуіне бұл зекеттің берілмеуі алла тағала құранда қай жерде намаз жайлы айтса артынан міндетті түрде зекет жайлы қосады деп намаз жайлы айтып келсе артынан зекетті қосады дейді сонда ғалымдар айтады бұл зекеттің дәрежесі намазбен бірдей адамдарға намазды алла тағала қалай жүктеген болса бұл зекеттің де дәрежесі сондай сол үшін жағдайы жеткен адамдар малы зекет мөлшеріне жеткен адамдар осы зекетін бермесе жағдайы жақсы адамдар ақшасынан зекетін бермесе бұл қуаңшылық бізге келе беруі мүмкін келе беруі мүмкін әлбетте мен бір себептерінің бірін бір, бір екеуін ғана айтып жатқаным ғой сол елімізде байлар зекеттерін берсе екен алла тағала елімізге амандық берсін келе жатқан құрбан айттарымыз мейрамдарымыз құтты болсын алла тағала сол күнге баршамызды аман есен жеткізсін деп сұраймыз мына батыстағы бауырларымызға алла жеңілдік берсін